Жан жақта ма? Өтініш. Міне, төрт бала. Қазір Арыстан келіп жатыр. Жоқ, ата аналары салып жіберген, 6 айлық баласы да бар екен. Ана көріңдер суретті, Адресін айтыңдар, қарамаңдар. сол жерге барамыз. Тәңірберген фамилиясы. Тәңірбергендер. Міне, айтып жіберші. Тәңірберген. Фамилиялар Айша, Тәңірберген Айша, Тәңірберген Арнай Сұлтан, Аха. Тәңірберген Бақытжан, Бақытжан. Тәңірберген Бағжан. Көрген білгендер болса, осы нөмірге хабарласыңыздаршы, өтініш. Қызым Рахмет. розовый майка, джинсы, шорты. Үлкен балам розовый, қызыл футболка, алдында күшік суреті бар, и бұтында джинсы шалбар. 3 жасар балам не сары футболка мен сары шорты киіп алған. А одан кішкентай 7 айлық қоңыр футболка мен памперс қана болды. Сол Да, қай а. жерде, соның адресін айтып жіберіңдер, қай жерге Давай, барамыз. жігіттер, соны білейік. табыңдаршы. Абдыразақ 44, квартира 27 иесі. Так, осы номерді, так, номерді айтып жіберсейші. 877 150 01 12. Осы номерге хабарласыңыздар, осы әкесі көрген білгендер. Өтініш, рахмет сіздерге.